Ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізу барысында неліктен Қазақстан аумағында тек қана ислам православие діни сенімдерін қалдырып, өзге діни сенімдерге тыйым салмасқа деген сұрақ қойылады. Осы жерде түсіндіріп кетейін. Қазақстан Республикасы көп ұлтты, көп мәдениетті мемлекет болып саналады. Ата заңымызға сәйкес әр азамат ар-ождан бостандығына құқығы бар. Осы ата заңымызда көрсетілгендей, бір азаматтың бостандығы мен құқықтары орындалған барысында екінші азаматтың бостандығы мен құқықтарын шектеуге жол жоқ. Сонымен қатар, Қазақстан Республикасының діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңына сәйкес, Қазақстанда ешбір дін мемлекеттік дін ретінде белгіленбейді. Бұл біздің мемлекетіміздің зайырлы екенінің белгісі. Осыған байланысты біздің Қазақстандағы тату өмір сүріп келген көп мәдениеттер мен көп ұлттар сияқты тіркелген діни бірлестіктерде өзінің заңды құқықтарын іске асыра алады. Алайда олар Қазақстан Республикасының діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңына сәйкес заң алдында барлығы бірдей.